Қарағанды қаласындағы 18-ші мөлтек ауданында белгісіз біреулер шұжық цехының күзетшісін өлтіріп кеткен. Ол 52 жастағы ер адам. Сондай-ақ полицейлер дәл осы цехтің қожайыны 48 жастағы кәсіпкердің де жансыз денесін жекеменшік Toyota RAV4 көлігінен тапқан. Ол өз-өзіне қол салып, басына оқ атыпты. Бизнесменнің қазасына қатысты қозғалған қылмыстық істе өлімге итермелеген деген күдік айтылып отыр. Аталған факт полицияда тіркеліп, тиісті сараптамалар тағайындалды, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Өскеменде жолаушылар автобусы шағын жүк көлігімен соқтығысып қалды. Соққы екпінімен 12-ші бағыттағы автобус тротуарға шығып кеткен. Оқиға Тәуелсіздік даңғылы мен Стаханов көшесінің қиылысында кешкі уақытта тіркелген. Облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің мәлімдеуінше, бұл апатқа бағдаршамның қызыл түсіне қарамай өтіп кеткен автобус жүргізушісі кінәлі деп табылды. Жол көлік оқиғасы салдарынан 3 жолаушы жарақат алған. Қаскөйлер солтүстікте де айылын жияр емес. Солтүстік Қазақстан облысында 4 Сібір елігін заңсыз атқан браконьерлер ұсталды. Тәртіп сақшылары оларды бейнекамералардың көмегімен анықтаған. Жабайы жануарларды атып алған күдіктілер еліктердің басы мен терісін ауыл сыртындағы қоқысқа тастаған. Жедел іздестіру шаралары барысында Жамбыл ауданының 1982 және 97 жылдары туған азаматтары қолға түсті. Аталған оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалып, күдіктілер қамауға алынды. Егер де олардың кінәсі толығымен дәлелденсе, 2 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылатын болады. Не болмаса, 2000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Ақтөбеде браконьер жедел алдын алу іс-шарасы аясында табиғат қорғау заңнамасының бұзудың 95 фактісі анықталды. Бұл ретте 86 дерек бойынша жалпы соммасы 500 мың теңге шамасында әкімшілік айыппұл салынған. Аң құсқа заңсыз мылтық кезенгендер тобы жуырда тағы ұсталды. Ырғыз ауданы Қалбай ауылы маңында полиция қызметкерлері күдікті көлікті тоқтатып тексеру барысында тегіс ұңғылы мылтық ақбөкен мүйіздері табылды. Сондай-ақ пайдалануға тыйым салынған 200 метр ау заңсыз ауланған 49 келі балық тәркіленді.